Бұл видеода сіздерге қалай 3 юанға 3 зат алуға болады, сол жайлы айтамыз. Және де арзан тауарлар скидкамен тұрған заттарды қалай қараймыз, сол жөнінде ақпарат білетін боласыздар. Ол үшін жоғары жақта тұрған мына 9-да 9 деп тұрған қызыл кнопканы басамыз, және де соның ішіне кіреміз. Бұл жерде сіздер скидкамен арзандатылған тауарларды көріп, өзіңізге ұнаған затты ала аласыздар. Ал мына жерде жоғарғы бөлігінде 3-те 3 деп тұр. Бұл жерде сіз осы бөлімдегі кез келген 3 затты 3 юанға ала аласыздар. Көріп тұрғандарыңыздай әртүрлі заттар бар. Мысал ретінде көрсететін болсақ, бір тауарды алып көрейік. Мысалға мына резинканы алайық. Бұл резинканың негізгі бағасы 3-те 6 юан, бірақ біз скидкамен 1 юанға алып отырмыз. Ал екінші тағы бір зат көрсек, мына трендте болып жатқан қасықты алып көрейік. Оның да бағасы, жеке бағасы 3-те 6 юан, ал скидкамен оны біз 1 юанға алып отырмыз. Ал келесі тағы бір зат көрсек, үшінші затты мысалға мына заколка. Оның өз бағасы 2-де 8 юан. Біз бұны тағы да скидкамен 1 юанға алып отырмыз. Міне енді барлығының бағасын қарайтын болсақ, барлығының бағасы общий 10 юан, шамамен 10 юан болып тұр. Ал біз осы 3 тауарды скидкамен бар болған 3 юанға алдық. Сіздер де осылай өзіңізге ұнаған кез келген затты 3 юанға ала аласыздар.